Өңірімізде әлде шешімін таппаған экологиялық проблемалар жетіп артылады. Әсіресе қала аумағында құрылыстың қарқыналуы мен автокөлік санының артуы ауланың ластануына әкеп соқтыруда. Бұл туралы облыстық прокуратурада өткен арнайы семинар барысында табиғат қорғау прокуратурасының өкілдері мәлім етті. Бүгін жиында белгілі болғандай, әсіресе қызыл кітапқа енген мия тамырын қазып алатындарға тоқтау болмай тұр. Оларға заң жүзінде белгілі бір шара көру жағы қарастырылмағандықтан сирек кездесетін өсімдіктер әзірге бей-берекет қырқылып жатыр. Сондай-ақ өндірісі қарқын алған біздің өңірге ауа тазартқыш аппараты бар кәсіпорындар қажет. Құзырлы орган қызметкерлері жүргізген тексеру жұмыстары осыдан артады. Негізгі тақырып бойынша баяндама жасаған табиғат қорғау прокуроры Данияр Мағауиннің сөзіне жүгінсек, таяу арада облыс әкімі тарапынан берілген негізгі тапсырма коммуналдық қалдықтар мәселесін шешу жағы қарастырылмақ. Азаматтардың өмір сүруі, қоршаған ортаға деген құқықтары мен мүдделерін қорғау мақсатындағы шаралар жалғасын табады. Семинар соңында кезек күттірмес шаруаларды шешу үшін заңнамалық актілерге өзгерістер мен толықтырулар енгізу турасындағы ұсыныс бас прокуратураға жіберілетіні айтылды. Бірінші мәселе жаңағы қаладағы қоғамдық көліктердің бәрін жаңағы сұйық отынға, яғни газға өткізу мәселесі қарастырылып, қазіргі таңда әкімшілік тарапынан мұндай мәселелер шешіліп, бүгінгі таңда уже 200-ге дейінгі көліктер уже газға өткізіліп отыр. Екінші мәселе мынау ірі кәсіпорындардағы мынау ластаушыларды сұйытып алатын фильтрациялық құралдарын жаңарту мәселелері қарастырылып жатыр. Бүгінгі таңда осы прокуратурамен және жергілікті атқарушы органдармен атқарылған іс шаралар нәтижесінде Шымкент цемент, мұнай өңдеу зауыты және Сәстөбе цемент зауыттарында жаңадан құрылғы сатып алынып, құрылғы орнатылып, ауаға ластаушы заттарды ең төменгі мөлшерде шығару мәселесі қарастырылып отыр.